Армысыздар, құрметті көрермен, тікелей эфирде сырласайық. Эфирдің бүгінгі тізгіншісі мен Арайлым Жолдасбай. Бүгін күн дүйсенбі, жаңа апта жақсылықтарға толы болсын. Бүгінгі эфирдің тақырыбын біз әйел саулығына арнаймыз. Студиямыздың қонақтары тәжірибелі гинеколог Гүлжан Абдакимова және көпбалалы ана Дана Теңгебаева. Қош келдіңіздер, құрметті ханымдар. Енді әйел ана денсаулығының бағасын өздеріңізден жетік білетін адам жоқ шығар енді. Бүгінгі біздің де мақсатымыз көрерменге өздеріңіздей тәжірибелі кісілерден ақпарат алуға мүмкіндік жасау. Жалпы бүгінгі тақырыбымыз жүктілікке дайынсыз ба деп аталады, иә. Жүктілікке дайындық неден және қай кезден басталу керек? Негізі жүктілікке дайындық енді баланы дүниеге алып келу, баланы 9 ай көтеру Алланың бір нығметі, үлкен сауапты іс деп ойлаймын. Негізі жүктілікке алдын ала 3 ай бұрын дайындалу керек. 3 ай бұрын арнайы анализдер тапсырып, сол анализдердің нәтижесін қарау, жетіспеген микроэлементтерін организмге толықтыру және дұрыс тамақтану. Негізі бізде қазақта жүктілікке дайындықты көбіне әйел адамдар өздерінің мойындарын алады да, негізі тек қана әйел адам емес, бала енді әйелден де ер азаматтан да келгендіктен екеуі бірге дайындалған дұрыс деп ойлаймын. Яғни ер адамда денсаулығы маңызды дейсіз ғой, күтінуі, иә. Жақсы, Дана ханым, сіз қазір 5 баланың анасысыз. Бірақ енді алғашқы құрсақ көтерген кезіңізде бәрібір тәжірибе жоқ деген сияқты, иә. Жас болдыңыз. Қандай осы қиындықтар, қызықты оқиғалар есіңізде қалды содан бастап? Енді мен Аллаға шүкір 5 баланың анасымын, бірақ үлкен ұлымды өмірге алып келердің алдында, тұңғышымда өмірге алып келердің алдында арнайы бір дайындықтан өтпедік. Жаңағы дәрумендер ішіп, алдын ала ауыратын жерлерінді қарап, ондай енді шындықты айтқанда ондай болған жоқ. Бірақтан тұрмысқа шыққаннан жүкті екенді білгеннен кейін барып, жаңағы қосымша балаға және анаға арналған дәрумендерді іштім. Енді 6 айлық кезінде менде не болды? Угроза жаңағы, угроза дейді ғой орысша, түсік тастау қаупі бар деп. Сондай өзімнің тұңғыш балам, өзім бірінші рет ана болайын деп тұрмын, ондайды тіптен естімегенмін де, ол сондай түсік тастау қаупі бар. Басында қатты қобалжып, жылап, сонымен жаңағы неге жаттым, ауруханаға жаттым, дәрігерлер арнайы соған жаңағы ем шара қолданды, сондай қызықтары болған. Бірақ ол түсік тастау қаупі деген, жаңа баланың түсіп қалу мүмкіндігі сондай бір диагноз қойған себебі, тура сол 6 айлық кезінде мен Шымбұлаққа барғанмын ғой. Өзім баламын, жаспын, жаңадан көтергемін, жүкті әйелдерге анау болмайды, мынау болмайды дегенді естімегенмін. Бәрі маған оңай сияқты болды, себебі 6 айға дейін Шымбұлаққа барып сонда шаңқы тептіңіз бе? Оңай, 6 айға дейін оңай жүрдім да. Сол жаңа Шымбұлаққа барамын да, 6 бақан бар ғой үлкен. 6 бақан, қателеспесем январь ма сондай. Мен ана 6 бақанды көремін да өзімнің енді балалық кезім есіме түскенде жолдасыма қоймаймын ғой, сен ар жағына отыр, мен мына жағына мін. Қоймай, айқайлап прям көз алдымда да ойнағаным. Сосын көп жүрдік жаяушы, жүре бергенмін. Ол кезде шаршағанды білмегенмін, ана таза ауаның несі әсері де бар болуы мүмкін. Үйге келемін, үйге келгеннен кейін ішім ауырып, өзімді жайсыз сезініп, енді екінші анам бірден жедел жәрдем шақырдық. Олар больницаға апара салды да, мен бірден айтты, сізде сондай қауіп бар, жатам десеңіз жатыңыз, жатпасаңыз қайтадан қайтуға болады, үйде күтінсеңіз болады деп. Мен қорқып жатып, өзім тілеп алғам, сол әлі күнге дейін айтам ғой, өзім Шымбұлаққа барып, азаннан кешке дейін ойнайым деп өзім тілеп алғам. Демек, осындай қызық есте қалды дейсіз ғой, тұңғыш балаңыздан. Гүлжан ханым мен Дана ханым айтып жатыр ғой, жалпы жас келіншектер қандай қателіктер жіберіп жатады, не істеуге болмайды мысалға жүктіліктің бастапқы кезеңдерінде деген сияқты? Қандай тыйымдар бар? Негізі ең басы тамақтану мәдениеті. Егер көп қыз келіншектер таңғы асты ішпейді. Айтады ғой, таңғы ас өзің үшін, түскі ас досың үшін, кешкі ас дұшпаның үшін деп.
бізде көбіне таңғы аста деп. Негізі таңғы аста жаңағы ақуыз, көмірсу, майларға толы тамақтанып, одан кейін түскі асын тоже қалыпты жағдайда, а кешкі асын азғантай ғана ішіп, сондай нормаға келтірсе, тіпті егер жеген тамағы бәрі енді табиғи түрмен алынған болса, көкөністер, жеміс-жидектер тамақпен бірге қабылданатын болса, онда ешқандай дәруменнің қабылдауы қажет етпейді. Потому что көбісі қазір аптекада поливитаминге соны алуға, жаңағы айкерттағы неше түрлі баттарды алып ішуге әуес та, ол көбісі түсінбейді да, ол организмге кері әсерін беріп отырады, яғни организм дулап отырады да. И содан кейін жүкті болғаннан кейін проблемалар басталады. Неге менде мынандай, неге менде андай деп, как-то өзінің денсаулығына былай айтқанда жауапкершілікпен қарамайды да. Одан кейін зиянды заттар жаңағы шылым шегу, алкогольді спиртмайлар, там энергетик, например, газдалған сусындар көп қабылдау, жалпы кофенің өзі күніне норма кофе таңертеңгі 200 миллилитр жеткілікті. Жалпы организм үшін да бүкіл бәріне. А бізде кейбіреулер бар, кофесіз тамақ ішпейді, кофесіз кешкі асында ішпейді. 3 уақыт, 4 уақыт ішу мүмкін. Одан кейін жаңағы қуырылған, өте майлы, ашты заттар тоже, например, ашты заттар кейбір инфекцияларды қоздырады да, олар организмге қайтадан өрбітуі мүмкін. Егер иммунитет әлсіреген болса, оған ол еще плюс боп келеді. Сонымен қатар... Жалпы пайдалы тамақтану ең бастысы. Пайдалы тамақтану. Одан кейін жүктіліктің алдын ала арнайы қан анализдерін тапсырып, өзінде инфекция бар жоғын ертерек анықтаған дұрыс. Жүктілік кезінде анықтайды да көбісі. И потом андай паника болып, уайымдап, босанудың, например, түсіктің, өздері түсікті, например, өздері шақырады көрмесе қыз балаларда. Например, и потом одан кейін кейбір дәрігерлерде де қателік бар, да, например, кейбір анализдер бар. Қанмен тапсыратын да, ИФА анализ дейді. Бәрі қыздарыңыз білетін шығарсыз, иммуноглобулин G, M деп екіге бөлінеді. Соны тапсыртады да, G шықса бітті, айтады. Ойбай, сізде инфекция бар, емдеу керек срочно. Енді ол жүкті әйел да уже. Жалпы иммуноглобулин G, ол жаңағы сіз сол инфекцияны бала кезіңізде, немесе жүкті болмай тұрған кезіңізде бір жұқтырып алып, потом жазылып қалдыңыз. Организмде соның памяті қалады, антидела. И сол шығады. Соны тоже енді жүкті қыз-келіншектерге айқын ашық түсіндірмейді да, одан содан тағы да жүктілерде паника болады. Себебі жүктілер жүкті болған кезде гормон ойнап тұрады ғой. И гормон ойнағандықтан ол жүкті әйелдің көңіл күйде ойнап тұрады. Бір күні көңіл күй жақсы, бір күні көңіл күй түсік. И адамның қабылдауы әр қалай. Сол себептен қыз келіншектерге айтарым, тұрмысқа шықтыңыз ба, асықпай, немесе тұрмыстың алдында уже сіз планыңызда бар да, тұрмысқа шығам деген. Сол кезеңнен бастап уже өзіңіздің денсаулығыңызға көңіл бөлу керексіз. Бүкіл қан анализдерін ең бірінші анемияны анықтау керек. Себебі анемия ол эритроцитте гемоглобинде төмен болады. А эритроцит пен гемоглобин ағза үшін ол кислород тасиды бізде, оттегін жеткізеді әрбір тканге, әрбір ағзаның жасушасына, тем более балаға оттегі тіптен керек. Сол себептен анемия болса, сол анемияның емін қабылдау керек. Қазір тоже мода ғайланды, блогерлер дәргердің орнына дәргер болып кетті, да, например, айхиорптан тағы бірденкені алып іш, кеше ғана бір блогерден оқыдым, да, айхиорптан нандай дәріні ішіңіз, темір, құрамында темірі бар, дәрілерді ішпеңіз, дейді. Енді құрамында темірі бар дәрілер, ол енді зерттелінген мамандармен, а бады, который елдер ішіп жатқан, ол зерттелінбеген, оны мүмкін шай ішесің да, мүмкін үлкен дозада бір апта ішесің, көтеріледі, а бірақ анемен қайтадан түсіп кетуі мүмкін да. Одан кейін жаңағы жыныс жолдарымен жұғатын аурулар, да,
бағанағы ВИЧ, СПИД ауру дейміз, потом сифилисқа тоже анализ тапсыру керек, гепатит Б, например, дәрігерге, стоматологқа барып, тісімізді жөндейміз, тот момент біз жұқтырып алғанымызды білмейміз, себебі оның клиникасы айқын көрінбейді. Одан кейін жаңа краснуха деп айтамыз, қызылша, бала күніңізде ауырдыңыз ба, ауырмадыңыз ба, оны анықтау үшін қаныңызды тапсырасыз краснуха деп. Сол кезде шығады, антитела шықса, значит, сіз ауырды деген сөз. А егер жоқ болса, оның вакцинасын алған дұрыс. И басқа да инфекцияларды алдын ала тапсырып, емделіп алып, одан кейін жүктілікті жоспарласа, яғни жүктілігін бір қалыпты жаймен 9 айға дейін жақсы өтеді. Әрине, егер он алдын ала профилактикалық жолын жасамасаң, әрине 9 айға жүктілігін қауіппенен өтуі мүмкін. Түсінікті, рахмет. Айтып жатады ғой, ерте жүктілік немесе кеш жүктіліктің екеуінің де қаупі бар деп, иә. Жалпы жүктіліктің арнайы бір ыңғайлы уақыты бар ма? Мына жастан бастап қауіпсіз, немесе жаңағы бізге айтады, 30-ға дейін босанып алыңдар деп аналарымыз айтып жатады. Осы сөз миф па, жалпы рас па? Осыған жауап беріңізші. Жоқ, миф деп айта алмаймын, әрине, потому что қыз бала туылғаннан бастап оның жыныстық жетілу кезеңі болады, иә. Толығымен қыз баланың жыныстық жетілу кезегі 18 жаста уже тұрақталынады. Yeah. 18-ге дейін, әрине, енді жас бірінші жүктілік кезде, әрине, түсік тастау қауіпі болады, да, оларда бағана гормондары әртүрлі болады. Сол себептен 18 жастан кейін көтерсе, оптималды уақыт дейді, да. Енді 35 жастан кейін уже кешігіп қалдың деп айтып жатсыз, бізге айтып жатсыз ғой, 30-ға дейін туып алыңдар деп. Енді бұрынғы заманда 30 дейін, қазір 35-ке көшті ол. 35-тен кейін морфологиялық түрде және аналық біздің жаңа клеткасы менен ер адамдарда сперматозоидтың не сапасы төмендейді. Потом авариалды резервуар деп атайды бізде. Қыз балалар зачатие ұрықтану процесінде болғанда уже қыз бала болды ма, сол моменттен бастап ода авариалды резервуар, жаңа фолликулалардың мөлшері көп болады да, ол фолликула жаңа менопаузаға дейін біртіндеп азаяды, да. 35-тен кейін фолликуланың саны азайып жатса, сол кезде, яғни дереу жүкті болу екі талайда, сол себептен енді процентпен алғанда 70-30 ғой, енді 30% кішкене 35-тен кейін қиналып көтеріледі, да, ұзақ мерзімге барып. Дана ханым, сіз тұңғышыңызды қай жасыңызда өмірге әкелдіңіз? 23 жасыңызда, иә? Ал кішкентайыңызды қай жасыңызда өмірге әкелдіңіз? 34. 34. Енді айырмашылықтар бар ма? Әр балаңызды босанған кездегі жас кезеңдерінде ауыртпашылық немесе жеңілдік болған сияқты? Жаңағы бірінші баламда сол жаңағы өзім тілеп алған немді угроза дейді ғой, қазір сондай болды дедім ғой. Енді екіншісінде жаңағы барлығын тапсыру керек, екіншісіне мен дайындалдым. Себебі біріншіден кейін жеңіл жүрдім, шүкір Аллаға. Сосын ары қарай емделдім, босандым аман есен. Баламды босанып жаңағы не істегеннен кейін тісің ауырады екен, топ белің ауырады, әйтеуір бір біліне бастайды, бала туғаның организмнің кішкене иммунитеті әлсірегені бәрі біліне бастағаннан кейін мен түгел анализдерді тапсырдым. Кәдімгідей мен бір жыл емдедім, жаңағы дәрумендер іштім, кальций, жаңағы сосын жаңа қазір айтады тибетский медицина дейді ғой, сондайларға ине алып кішкене өзім. Потом себебі бала босанғаннан менің денемде бір суықтық пайда болды, да. Енді ана дұрыс терлемедім деп айтайын десем, шілде терім жақсы өткен сияқты. Бірақ қазақта айтады, тырнағының астынан да тер шығу керек дейді ғой бала босанғаннан кейін. Мүмкін әйтеуір бір дұрыс болмай қалды ма деп, сондай кішкене суықтық пайда болғаннан кейін мен барлығын емделуге тырыстым да, екінші баламды тіптен солай жоспарлап болса десем болады. Ары қарай енді бала аяғы ауыр кезде болады ғой, төсекке жатып алады аяғым ауыр деп, немесе жаңағы токсикоз болып больницада жатады, бүтін түнде бір нәрсеге тұрып жерік болды, ондай ештеңе болған жоқ. Барлық баламда еркін жүрдім, тіптен активно жүрдім деп айтсам да болады, кәдімгі позитивно активно жүрдім.
ешқандай маған не болған, қиындық тудырмады да? Әне жас келе, бала босануда сізде айырмашылықтар жасқа байланысты болған жоқ, иә? Болмады, керісінше мен 5-ші баламды таң ата ай жаңаға сезесің ғой, айтолғақ болады уже жайлап-жайлап уже жаңағы гинекологтардың айтқан датасынан уже сезе бастайсың да, 8-ші жаңағы 4-ші жылымда ғой. Мен таңертең оятпай ақ қояйын жолдасым дедім, менде схватка басталды да, уже опытный мамаша болғаннан кейін тұрдым да, жұма екен, тұрдым да, бірден жеті нанға аштып жердім, дрожжысын аштым, сөйтіп аштым да жеті шелпек пісіріп, таңғы 5-те сенесің, таңғы 5-те мен шелпек пісірдім, кухняның светін жағып қойып, бәрі үстінде ұйықтап жатыр. Сосын уже уақыт қарап жүрмін, 7 минут қалды, 10 минут қалды, енді родом ондай алыс емес, келісіп қойғам алдын ала, уақыт қарап жасасын, шелпегімді пісіріп алдым да, өзім жаңа дұғамды оқып, Алла тағала енді баламды аман есен босанайын не деп, жаңа өзім жеті шелпегімді оқып қойып, өзім дұғамды оқып, жаңа сүрелерімді айтып сөйттім да, барымды жолдасыма, тұр кеттік неге, мен апарып таста жаңағы, перзентханаға апарып таста, бала уже келіп тұр, мен қазір босанамын дедім. Сіз уже тәжірибелісіз ғой. Ол күледі, сен түс көрдің ба, мен ұйықтап жатырмын деп, қайтадан күл, ей тұр деймін, болды шығады, әйтпесе кілт әкел деймін ғой. Сөйтіп ол тұрып алып ана шелпекті көріп, вообще в шоке, сен вообще не опытный болып кетіпсің уже деп. Енді әрине 5 баладан кейін роддомға бардық, ол үйге жетемін дегенше мен 1 сағатта сонда босанып алдым. Үйде жүргенде керісінше менде оңайырақ болды да, мен ойымды жаңағы шелпекке не істедім, ана қалған балаларым сабаққа кетіп киімдерін реттеп кеттім, ана жерін әйел адам сол ғой, бір қолымызбен өзін жаңағы не істеп жүрсек, бір қолымызбен бәрін соны дайындап роддомға тура бардым, сразу родбокқа апарды ғой, все дайын мамаша деді. Керемет. Солай 4-шімді мысалы солай босандым, өзім бәрін сезіп. Иә, жаңа айтып жатыр, токсикоз болған жоқ пен дейсіз сіз, иә? Ал жалпы токсикоз ең әйелдердің қиналатын жүктілік кезінде кезеңі. Сондай қиналатын келіншектерге жеңіл жолы бар ма токсикоздан шығудың? Токсикоздың жеңіл жолы тек сабырлық сақтау ғой. Негізі токсикоз ол ондай бір асқазан ішек жолдарының ауруынан ондайдан болмайды. Негізі токсикоз жаңағы бала ұрықтану процесі болып жатырға біткен кезде ХГЧ деген хорионический гонадотропин деген гормон бөледі. Сол гормонның деңгейіне байланысты жаңағы әйел адамның қабылдау рецепторлеріне байланысты токсикоз басталады. Көбінесе ол ХГЧ гормоны көтерілген кезде жаңағы асқазанның айнуы, асқазанның көтерілуі, лоқсу процесі соның әсеріне болады. Енді оған арнайы сол ХГЧ гормонды түсіретін арнайы бір дәрі жоқ. Негізі ол 12 аптаға дейін көтеріледі ХГЧ гормон, одан кейін кері процесс жүреді. Кері процесс жүрген кезде де кейбір жүкті әйелдер оны да сезеді де, ол кезде де бағанағы токсикоз ары қарай уже 16-20 аптаға дейін созылуы мүмкін. Ал ары уже 16 аптадан кейінгі лоқсу құсуы, ол уже арнайы бір ішек құрылыс ағзасында бір хроникалық ауруы бар аналарда ары қарай жалғасады негізі. Тек енді жиі-жиі аз мөлшерде тамақ ішу, яғни майлы тамақты қаламаса ішпеу, жаңағы айтады ғой 12 аптаға дейін жүкті әйелдер капризный болады деп, то біресе тәтті жегісі келеді, біресе ашты жегісі келеді, иә, жерік сияқты. Енді просто күйеулеріне терпение сол капризін 12 аптаға дейін орындаса, сонымен басылады негізі. Баяғыдағыдай жеріктік жоқ сияқты, анау баяғы аңыздарды оқысаң, жолбарыстың жүрегіне жерік болыпты, ит жерік болыпты, ананың иісіне. Менде таба ішкізіпті деп, иә, осы үлкен ұлымда табананың иісіне жерік болғам. Енді қалада қайдағы табанан, бір ауылдағы табанның есіме түсіп кетті. Сосын жаңағы жолдасым айтам, ғой табананың иісіне жерік болды, ол не, оны қаяқтан табамыз, Алтын Ордаға барайық, лепешка пісіретін жерге деймін ғой. Сондай болған, енді бәрібір баяғыда жерікті қандырмаса, ол әйел адам ештеңесі кетпейді екен да, балаға қиын болады екен жерік қандырушы. Сондықтан жерікті қандырған дұрыс сияқты. Менде бір пациентім болды, 16 аптасында сондай жерік болып
ну, лоқсып құсай береді, больницаға да жатты. Ну, енді асқыну процесі асқынение болып кетті, да, асқыну, яғни микроэлементтер уже сіңбейді, салмағын азайтты. Енді ауруханада не істейді жаңағы, питательный, симптоматикалық капельницалар жасайды, кішкене ғана улучшение болады. Сонымен не жегін кеп тұр, соны айтшы десем, қыстың күні, январь, арбуз дейді. Енді іздеңіз арбузды, әйтеуір аттенесі Қызылорда жақтан біреуден қыстық қарбыз дейді ғой, соны ақасы сақтаған біреу ап, соны алдыртып, жаңағы ана қарбыздан екі ақ тілім жеді, содан енді жүрегі басылды. Секунд қой бір? Да, секунд. Сондағы енді организмнің өзінің ағзаның требованиесі ма, сонда енді толық зерттелмеген, но в основном сол ХГЧ гормонға байланысты көбінесе жеріктік. Түсінікті. Осы интернетті ашып қалсақ, инстаграмда түрлі жарнамалар баланың жынысын жоспарлаймыз деген көбейіп кетті. Сол жалпы рас па, баланың алдын ала жынысын жоспарлап, осындай қыз әкелу, ұл әкелу деген? Жоқ, баланың жынысын жоспарлау 100% эко методымен ғана. Эко жасайтындар, яғни солар ғана жынысын жоспарлайды, себебі жаңағы аналық без ұрығын алады, сперматозоид алып, ол жерде жаңағы хромосомдарын анықтап, солар ғана ол қыз қылып салады. А негізі, яғни инстаграмдаға 100% есептеп берем, анау-мынау бұның бәрі миф, ақшаларыңыз оған шашпаңыздар, тек қана Алладан сұрап, ниет етсеңіз, Алла соны шынымен де береді. Яғни өзімнің опытым, например, мен өзім, да, бірінші балам қыз, қызым туылғаннан кейін, бір жастан кейін, енді ойласың ғой, дальше тағы да бала керек, жалғыз болмасын деп. Екіншісін өзім Алладан сұрап, күнде жатарда, таңертең дұғамда, ұл болсы екен, артынан ерген ұл болсы екен деп, даже магазинге барсақ та, енді мамашалар қыздың киімдеріне қызығып жатады ғой, розовый, там, белый деп. А менің іздейтінім сары түс, қоңыр түс, яғни ұлда кетін, қызда кетін деп. Сонымен мен қызым 3 жасқа дейін сондай светте киімдер киді, сонымен қызым 2,5 жаста мен аяғым ауыр болып, Узиға барған кезде ұл деп айтты, сол кезде мен айтам ғой, Құдайға мыңда бір шүкір, но егер сен өзіңе сенімді болып шын ниетпен Алладан тілесең, Алла сол, сол баланың жынысын Алла береді. Бір сүреден оқыдым да, егер Алла қаласа, дейді, сүренің енді нелерін ұмытып қалдым, егер Алла қаласа, сенде даже сен харион биопсия жасап, саған қыз деп айтты ма, егер сен шын ниетіңмен сұрап, ұлды қаласаң, 20 апта болса да Алла сол нәрестенің жынысын өзгертеді деген бір хадистен оқыдым. Со, бір келінім барда, келінімде екі қыз ұл хотел, сонда бір прямо қатты ұл бала болса екен, ұл бала болса екен деп. И соған да айттым, сен ниеттет, сенбейді, да, сенбейді. Я говорю, сен олай болмайды дедім, сен қазір эко жасатасың, жарайды, экоға барасың, ұл саласың дедім. Потому что менің өзімнің практикамда талай қыз келіншектер болды, эко менен ұл жасатқанда. Сенесіздер ма, эко менен келді, үшінші баласы ұл деп қыз туылды. Одан кейін тағы да үйінде екі қызы бар, экоменен егіз ұл салдыртқан. 25 аптада су кетіп қалып, екі баланы да босанды, 7 күннен кейін екі баласы да шетінеп кетті. Себебі Алланың құрығы ұзын дейді ғой, ол төбеден көріп тұрады, да, сен Алланың несіне қайшы келген затты Алла тағала саған мынандай сынақ етіп бұйыртпайды. Сонымен келініме айттым, сен ниет ет, ниет етсең болады сол деп. Ниет етіп, әйтеуір мен күнде оған айтам, сонымен ниет етіп, еще ол айтты, маған айтады да, мен ұл тусам атын Мұхаммед деп қоямын деп. Я говорю, ну сенің ниетіңе қарай береді деп. Құдайға шүкір ұл туды атын Бек Мұхаммед деп қойды. Ал Дана ханым, өзіңізде 5 ұл бар. Иә. Жолдасыңыз екеуіңіз қыз аңсап, балаларыңыз қарындас керек деп әңгіме болмай ма ондай? Шынымды айтсам, Алладан ниет ету керек, тілеу керек деп жатыр ғой, енді оның бәрін білеміз ғой. Кім берсе де ең бастысы Аллаға, Алладан аман есен, дені сау болып туылса екен деп тілейміз ғой. Бірақ Алланың бергенін тудым енді. Бірақ қыз болса екен, қыз болса екен деп шынымды айтсам, қазір ойланам да, осы уақытқа дейін тілемеппін.
Сенесіз ба? Мен қасымда құрбыларым оны өте жақсы білет. Олар күлет, дана өзін жолдасына, ұлдардың ішінде өзі королева болғысы келет, сол үшін тілемейді деп. Бірақ енді қаз үлкендерім өсті, кішкентайларым не, енді тілеймін ғой. Мағанан біреу қыз болғанда, қаз маған айт қызбай аған отсаяқты жуар еді. Мағанан біреу қыз болғанда, ана үнісінің памперсін мен айт қызбай аға ауыстырар еді деп. Ұлдарға, ол қыздың дүниесі ұлдарға таңсық қо. Оның бәрін айтып отырасын, ананы бейте сал, ананы сете сал деп айтсаң ғана істейді. Ал қыздар оны айттырмай істейді, себеп табиғатынан өзі соған бейім болып босанған. Анасының көрген істейді ол қыз деген. Ұлдар уже басқаша. Енді тілейім ғой Алладан, Алла маған қыз бере көр деп. Бірақтан енді бір шетінен қорқыныш енді жаңа айтып отыр ғой, жоспар, оның бәрі не деп. Енді тек қана Алладан тілеп, дұға етіп, сөйтіп тілеп алмасақ енді. Әрине, енді қазір ғана ойлап жүрмін да. Енді бір қыз бұйырса екен, енді ол алтыншысы. Енді бір еркек шора, бір ерекше қыз болатын шығар деп, оны да ойлап қоям. Даланың қалауы енді. Қазірге әлі бесіншім кішкентай, кішкене тағы да денсаулықтарым бір жарым жас болды енді. Әлі кішкентай, кішкене ол да қатайсын, мен де денсаулығымды қатайтып, кішкене дайық. Тем более, қыз балан жоспарлағаннан кейін, ол бұлашақ ана болғандықтан, оған тіптен бір ерекше дайындалу керек сияқты. Даланы қалаумен көреміз. Гүлжан ханым, жалпы осы балалардың арасы қанша жастан болу керек, жас айырмашылығы? Ана өзінің денсаулығын қалыпқа келтіруге қанша уақыт керек? Иә, жалпы жүктілік, ол айтады ғой, сен жүкті болып босанған сайын жасарасың деп. Негізі ол рас емес. Жоқ, успокаивающе. Ол просто жаңағы жұбатудың бір методы да. Жалпы еміздіру ол жаңағы омырау безі үшін ғана жақсы да. Қалған бүкіл сіздің организміздегі минеральный запас дейді, оның бәрі кетеді да. Оның бәрін восстановить ету самый оптимальды уақыт 2-3 жыл ғой арасы. 3 жылда сіз толық қалпыңызға келесіз толық. Әр жүктілік сайын сіздің әр ондағы неңіз, организміңіз әлсірейді. Көбінесе жаңа бұлшық еттер, да? Іштің алдыңғы пресс бұлшық еттері бірінші очередь кетеді көбінесе, да? Одан кейін уже жасуға я келе бағанағы қуықтың, төмен түсуі дейді, жатырдың кішкене орнынан да төмен түсуі. Бұның бәрі сүйектердің ішіне кальцийдің да жетіспеушілігі басталады. Бұның бәрі сол байытқанда жүктіліктің салдарынан болады. Енді жаңағы мен ойлайым да өзім, апаларымыз 10 бала туып жатады да, бұрынға апаларымыз. Енді олардың бұлай ойлап қарасам, экологиясы таза да, таза әкез, например, ауаласы емес, аха. Даже нан жетсе де кебекте нан пісіріп жетті, біз сияқты ақ бірінші сорт, неден дрожбен емес, ақ сүтпен. Еттің өзі қандай таза болғанда, жайлауда, қыстақта, күздікте деп жайылған. Біздерді қазір қарасаңыз, насам деле, экология тағамға байланысты, әрине соған сәтсіздің организміз әлсіз. Насам деле, мен, например, өзімнің анаммен салыстырсам, анам менің жасында, прям байвай, бәрін істеп, шашамайтын, да? Шашамайтын, ол кісілер жүре беретін, ананы істеп, нан істеп. Мен қазіргі жасымда, мен анам жасында өзім тез әлсіріп қалам. Соны өзім ойлайым да, сол сүріно, біздің экология, бағанақ тамақтануымыз үлкен әсерін тегізет деп жатса ұлқа. Олардың денсаулығы мықтырақ болған дейсі, бізге қарағанда тағы телефон бар екен, хабарласқан. Сәлеметсіз бе, сіз тікелей эфирдесіз? Алло, қай қаладансыз, есіміңіз кім? Алматы. Я, айта қойыңыз сұрағыңызды. Мен сұрағым сұрайын деген. Жүктілік кезінде қазір менде 25 апта бітті. 24-25 апта деген. Я? Алло? Я, ары қарай айта беріңіз. 25 апта деген менде. Сол қасы менде негізі менде сіз айтасқандай менде не істем. Сіз мағанда жұмысынан тұқтап береді, тұржы кенегоқтары мағанда жасап кетем, тұржы. Екі ол бар да, менде тұржы үшінші бір қыз болады деп тұржы есептеп берген, бәрі тұржы гинекологтары есептеп берді. Етіншісі басқа кісілерді есептеп қалып қалып деп.
Түсінікті, рахмет сіздің қазір мамандар толықтырады. Енді не дейсіз бұл кісіге жаңа айтып жатыр, күйеуінде ниетіне байланысты бола ма бәлкім деп жаңағы қыз қалаған. Негізі әйел адамда тек қана X хромосома, ұлды да, қызды да жаңағы ер адамның хромосомасына байланысты. Себебі ер адамда X, Y хромосома жүреді да. Көп енді еркектер айтып отырады ғой, әйелге сен қыз туа бересің или сен ұл туа бересің деп. Иә, мен достарымыздың арасында айтамын да, жоқ, әйелдер емес, ол сендерге байланысты деп. Әрине, енді ерлі зайып болған соң, екеуінде ниеті бір жерден шықса, әрине ойлаймын да, Алла тағала қабыл етеді деп. Жаңағы бұл кісі де айтып тұр ғой, есептеп берді маған қыз болады деп. Бірақ өздеріңіз енді бір мысал ғой, все равно ұл болып тұр. Өзіден көріп тұр. Мен таныстарым бар, есептеп бергенде шынымен қызын ұлын туып атқанша, оның бәрі енді совпадение кездейсоқтық қой, оның бәрі, оның да қалауы есептеп бергенде сол сәйкес кеп қалды да. Онда енді сәйкес кеп қалу болады, бірақ содан кейін қалғандары сенеді. Мысалы соны біз круқта отырғанда айтты, ой енді менде 5 ұл болған, есептеттім, мен өзім ұлымды қаладым, 3 қыздан ұл туып алдым деп бір қыз сол гинекологтың саған номерін беріп, мен а деп не істедім, бірақ мен бір маған өтірік күлкілі нәрсе сияқты енді, қалай оның бәрін есептейді ол деген Алланың қолындағы нәрсені қалай есептейді адам деймін да. Енді научный, яғни ғылыми тұрғыда айтады да, егер именно жаңағы X хромосоманы таситын немесе Y хромосоманы таситын сперматозоидтардың жылдамдығына байланысты дейді да. Егер дәл овуляция уақытына, потому что себебі овуляция қай кезде болатынын бір Алла ғана біледі да. Жалпы дәрігерлер де оны анықтай алмайды, вот сенде мынандай күні мынандай сағатта мынандай минутта овуляция болады деп ешкім айта алмайды. Ну біз жай ғана алдын ала болжам айтамыз да, сізде мынандай күні овуляция болуы мүмкін деген сияқты. И сол моментте егер жаңағы сперматозоидтардың қайсысы жылдам жаңағы аналық бездің клеткасына енеді, сол жыныс пайда болады ғой. Түсінікті. Таң хабарласқан көрерменіңіз бар екен. Сәлеметсіз бе, сіз тікелей эфирдесіз. Алло. Алло. Иә, қай қаладансыз, есіміңіз кім? Алматы қаласынан. Иә, сұрағыңызды қоя қойыңыз. Менде сұрақ, менде бірінші балымда кесарионмен босанған едім. Иә. Одан кейін 3,5 жыл күтініп екіншісін көтердім. Қазір 35 жаста. Енді ол екіншісін өзім босану үшін рубитке және баланс салмағына қараймыз дейді да, 38-ші аптада. Қазір менде 32-ші аптада узиға түскен кезде 2,5 килограмм болды. Ол қаншалықты көп, қайтадан көппен келе жатыр бала. 32 аптаға 2,5 килограмм көп па, или норма ма? Түсінікті, қазір сұрағыңызға мамандар жауап береді. Яғни 32 аптаға 2-2,5 килограмм жалпы қалыпты болып есептелінеді да. Және 38-ші аптада жатырдағы тыртықтың көлемін және қалыңдығын өлшейді. Егер ол жұқа болған жағдайда әрине қауіпі бар да, жатырдың жыртылу қауіпі бар. Сол себептен дәрігерлер сізге алдын ала сондай осындай қауіп бар екенін ескерту керек. Және баланың салмағы 3,5 килограмм, это самый жақсы салмақта жаңа тыртықпен, жатыр тыртығымен босанғандар үшін. Әрине 4 килограмм бала сізге өте, яғни қауіпті да босану процесі.
жаңағы тыртық, жатырда тыртық болғаның кейін жаңағы толғақтың кезеңі қалай өтеді, соған байланысты жаңа жатырдың тыртығы жыртылып кетей ма да, себебі баланың салмағы көбейген сайын жатырдың яғни қалыңдығы да жұқара бастайды ғой. Сол себептен 3,5 килограмм қалыпты жағдайдағы тыртықтың қалыңдығы қалыпты болса, босануға өзі болады. Түсінікті. Сонда ол жалпы кесір тілігімен босану, табиғи жолмен босану адамның денсаулығына байланысты ма? Әр адамның? Біреу көтереді, демек біреуге солай босануға тура келеді. Жаңағы кесір тілігінің өзінің арнайы көрсеткіштері бар. Қай кезде кесір тілігі жасалынады, соған қарай енді... Бізде қазір ондай жоқ қой, әйелдің қалауымен кесір тілік жасау деген. Тек қана көрсеткіш бойынша. А, ондай жоқ, әйелдің қалауымен деген. Әйелдің қалауымен. Например, түрік елінде болдым, әйелдің қалауымен кесір тілігін жасайды олар. Например, Англияға барсаңызда, Англияда олардың мемлекеттік ауру перзентханаларында ондай жоқ. Бәрі протоколмен, әйгер жаңаға жеке ақылы түрде оларда да әйелдің қалауымен жасайды. А бізде әйелдің қалауымен жасамайды. Түсінікті. Тағы бір хабарласқан көрерменіңіз бар екен. Сәлеметсіз бе? Тікелей эфирдесіз. Алло. Алло, саламатсыз. Қай қаладансыз? Есіміңіз кім? Ақтау қаладан. Иә. Сұрағыңызды қоя қойыңыз. Атым Айзада. Жүктіліктің 11 аптасы қазір менде. Осыдан сентябрь айында мен жаңағы шейканы компоскопияға түсіргенде маған сен 2 деп айтқан. Енді оны ары қарай емдеу, биопсия болады жасап үлгермедім да. Енді осындай жүктілік сен 2 мен қалай ары қарай болады екен, мысалы онкопсихология жаңағы мазоғын қалай тапсырамын, біреулер айтады ай сайын тапсырасың, біреулер бір рет тапсырасың деп, сол туралы айта кетсең. Жақсы, рахмет, түсінікті. 11 аптада цинекі шығып отырса, бірінші очерет кальпоскопия мен биопсия жасау керек. Жаңағы зақымданған ошақтан биопсия алып, соны гистологиялық зерттеуге жібереді. Егер гистологиялық зерттеуде цин 2 шығып жатса, онда онкогинекологтарға жіберіп, онкогинекологтар жүктілікті өзбейді, жаңағы электроконизация дейді, мини-операция жасайды. Сол мини-операция жасағаннан кейін ары қарай жүктілігін жалғастыра береді. Егер гистологиядан цин 2 шықпай, бәрі жақсы шықса, ары қарай тож жүктілігін как обычно жалғастыра береді. Түсінікті. Дана ханым, көрермендер түрлі жаңағы мәселелермен хабарласып жатыр ғой. Сізде қандай да бір осы 5 баланы өмірге әкелу жолында қиындықтар, денсаулығыңызда ақаулар туындаған жоқ па? Әрине, Құдай сақтасын. Бірақ сондай болған жағдайда гинекологқа айтып, кеңесін алып отырсаңыз болады. Рахмет. Сізде қандай жалпы көрерменге сабақ болатындай оқиғалар болған жоқ па? Оқиғалар болған кезде менде не оқиға болды? Жекенемде. Тіптен бір қатты мазалайтын болмапты ондай, шүкір Аллаға. Да. Бірақ жаңағы сіз айтып атсыз ғой, ұл қыз деп, мысалы, енді бұны қыздар көп, әйел адамдар көбінесе уайымдайтын сияқты, мысалы, ұл босану, қыз босану жағынышы. Иә. Соны жақында бір оқыдым да, бір неден. Ұлдың бәрі, мысалы, ұл босана беретін аналар, қыз босана беретін аналар ше, мысалы, сіз еркекке байланысты, ол жерде керісінше жазыпты. Әйел адамға байланысты деп, әйелдің жаңағы, если, енді ол психологиялық тұрғыда жазылған шығар мүмкін, егер әйел андай, қалай там, мінезі андай, қалай айтады? Мінезі. Власная дейді ғой орысша. Мысалы, сондайға болса, ұл бала көп туылады деп, сол психологиялық тұрғыдан сондай жазған, сосын, қыздарды керісінше жазған шы, андай, мысалы, нәзік, өзі жаңағы ашекейлерге құмар, кішкентайы сондай болса, ол кісі де 100% қызды. Мен оны оқыдым да, бірақ мен өзімде ашекейлерге, мысалы, қатты құмармын, андай, неше түрлі абадок, не, бая кішкентай кезінде индияның қызы боламыз деп, сондайға еліктетік қой баяғда, сондай мен істедім да, бірақ сон психологиялық тұрғыда бір, неде оқып қалдым да, күлдім мен шы, мысалы, сол жағынан
кішкене. Қалай ойлайсыз, әйелдің жалпы өзін-өзі ұстау табиғатына? Мен оның оқығаным енді қазір ресми түсіп отыр, психологтардың тұрғысынан жаңағы баяндама беріп тұр ғой, солай деп. Бұл қаншалықты рас? Миф па, әлде тағы? Миф деп ойлаймын. Жалпы сіз өзіңіз боласыз, 5 жыл дүниеге алып келдіңіз. Енді мен байқаймын да, ұлдар сосын жаңағы мен айтайын деген тек мысалы қазір айтады тек мысалы енеңе ұқсайды екенсің ондай шыл тусаң немесе бес қызың болса өзің мамаңда көп қыз туып жалғыз ұл туған ғой деп айтып атады ғой қазақта мысалы менде өзімнің жолдасым анасында енді екінші анамда ұлғи ұлдар сосын олардың әулеттерінде ұлдар көп мен мысалы абысындарымда 4 ұл менде 5 ұл бір абысыным бар 3 ұл мына кейінгілерде 2-2 ұлдан бізде қыз деген вообще дефицит олардың әулетінде бір 3-4 қыз бар да соны айтамыз ғой давай келесілерің бәрі қыз табыңдар құда болып барайық біз отырайық қашанғы келін алып соң бір шетінен күледі дайын қыздар келіп жатыр деп енді мен сол ойымша айтады ғой тек мысалы жаңағы тыпсана дейді ғой мысалы соның бәрі рас екен ше мысалы мен сол абысындарымнан қарайтынмын бұрын ұлдарын ше енді үлкен үлкен жаңағы сорайып сорайып жүреді өздері жаса сол ойлайтынмын мә менде де осындай ұлдар болса дәулеттерінде бар ғой деп мысалы соның бәрі ше рас екен шынымен де соның бәрі жаңағы текке тұқымға дейді ғой генетикаға шынымен де байланысты сияқты солар айтып отыр ғой психологиялық тұрғыда айтқанда ниет дейді ғой сіз не қалайсыз сол болады жаңағы сіз де өзіңіз айтып отырсыз иә ұлдарына қарап менде де осындай болса екен құдай болса екен деген жоқ болып қалса ше деген сияқты менде сұрақтар болды да и мәссаған деп қазір ең озғаны мен болып отырмын 5 ұлмен бізде қазақта бар ғой да например ат қойғанға да байланысты например ұлжан деген ат қойылса тек қана өңкей например бар да таныс аты ұлжан 5 ұлы бар тоже одан кейін ырымдап қояды ғой ұл болсын дегендер де бар да үш ұлы бар қызы жоқ деген сияқты сол мүмкін сол да бір не ма например ата анасы өзінде ұл болсын деп ниет етеді да и тут сол өзінің баласының өңкей ұлы болып қалады бір блок қойып отыратын сияқтымыз өзіне бізге өзіміз яғни ол психологиялық тұрғыдан дейсіз ғой иә ватсапқа тағы бір сұрақ келген екен мен Түркістан облысынан боламын жүктімін үшінші ме дейді екінші узиға түскенде ұл деген кейін үшіншісіне түстім сонда қыз деді жынысы ауысып кетуі мүмкін бе дейді жаңағы сол сұрақ қой айналып келетін жалпы жынысы ауысып кетуі мүмкін бе олай енді узи 100% не емес да диагностика емес например ұл деп мүмкін кіндік бауы түсіп қалса да ұл деп көрсетуі мүмкін немесе балыс дұрыс жатпай қалып тағы да сол кіндік бау или там аяғының бір жері дұрыс ол жаңағы специалистке жаңағы аппаратқа байланысты негізі а бірақ енді мен бағана айтып кеттім ғой бір хадисті оқыдым деп енді шын ниетіңе дұғаңа байланысты алла тағаланың қолында ғой бәрі тағы бір сұрақ келіпті бірақ аздап түсініксіз оқып көрейік саламатсыз менікі барынша төмен сәл жүрсем қатты жаныма батып ауырады қазақта бар ғой шатқа кіріп кетеді оны қазақшылыққа апарып көтерту керек дейді мен қазір 32 аптамын көтертсем зиян емес па дейді бұл сұрақты өзім де түсінбедім негізі көтерту деген бар бар ғой көтерту деген бар иә айта беріңіз әжелер көтертеді срок оныше оның мен естігенім 32 аптамын срок жақындаған кезде бала төмен түседі даже гинекологтар өздері айтады бандаж дейді ғой бандаж киіңдер деп ше бірақ көп аналар ана бандажға үйренбегендіктен өзінің не так ішінің салмағы бар ана көбісі кие алмайды мысалы менде сондай болған менде түскен төмен баламда сосын бандаж алдыртып бандаж кидім басында жаңағы ұнамады ше енді ыңғайсыз ғой былай айтқанда резина ғой қалың соны алып ішті көтеріп қоясың сосын қазақи ырымдары бар оның жаңағы аяқты соны жасадым өзім енем айтты соны жаса деп сәл уақытым болады екі аяғымды аспанға қойып тіптен сөйтіп ұйықтап қалатынмын яғни сол көмектесті нене жастық қоясың да бел жағыңа кәдімгідей екі аяғыңды аспанға қоясың иә көмектесті шүкір алла қарай сөйтіп амалдап ол срок жақындаған кезде пайда болады ауыр салмағы ауыр өзі қиын не істеп жүр ма сондай түсінікті жақсы көрермен жауап алды деп ойлаймыз тағы бір көрермен бар екен хабарласқан алло сәлеметсіз бе сіз тікелей эфирдесіз саламатсыздар ма мен сұрайыншы бүгін менің қан тобым 2 теңіз соған жүктілік кезінде қандай да бір
ауырқошылықтар келуі мүмкін бе? Екінші кез немен, қан тобымен. Қандай ауырқошылықтар болуы мүмкін? Түсінікті болды ғой, екінші теріс, да? Екінші теріс. Егер бұл кісіде екінші тері жолдасында резус оң болса, жүктілік кезінде конфликт болуы мүмкін. Жаңағы баласында да резус плюс болса, жаңағы бала мен ананың арасындағы резус конфликт дейді. Ол жаңағы 28 аптада гинекологтар учетта тұрған кезде антидениге қан тапсыртады, да? Соны тексереді. Егер титрі жоғары болса, жаңағы гинекологтың бақылауында жүреді. Егер титрі жоқ болса, онда арнайы бір дәрі бар, соны енгізеді келесі жүктіліктерінде жаңағы асқынулар болмасын деп. Негізі балада плюс, анада минус болса, конфликт болған кезде жылтуха новорожденных деген балада ауру байда болуы мүмкін. Сол себептен бұл кісі енді гинекологтың ғыласында, қарауында жаңағы үнемі тексеріп отыру керек. Үнемі титрін байқау керек. Титрі өспесе әрине жақсы. Егер титрі өссе, бұл енді онша емес. Онша емес болғанда бір қауіпті емес, но все равно как-то задержка развития болу мүмкін, жаңағы жылтушность болу мүмкін, да, нәресте ұрықта іште жатқан. Сол себепті титрін ғана анықтап отыру керек. Түсінікті. Тағы бір сұрақ келген екен WhatsApp-тан. Саламатсыздар ма, менің сұрағым, қызым 4 жаста дейді. Мен әлі көтере алмай жүрмін. Не істесем болады дейді? Я, екіншісін көтере алмай жүрген болу керек, жоспарлау керек. Жоспарлау керек, тексерілу керек. Қандай себеп болу мүмкін? Бірінші баланы оңай көтеріп, екіншісін ауырлықпен. Енді 4 жылдың ішінде талай өзгерістер болады ғой. Ең бастысы психоэмоционалдық жағдайда, жаңағы көбінесе қазақта қалай жолдасымен отношениесі, ата-енесімен отношениесі, балаға дейін отношениесі. Кейбір аналар бар, да, например, бірінші баладан кейін стресс, депрессияға түсіп, сол кезде айтуы мүмкін, екінші көтермеймін деп. Сол әсер етеді шынымен де. Одан кейін жаңағы медициналық тұрғыда тексерілуден өту керек, да. Жаңағы бұл туралы біз сырласудың бірінші жазда өткен эфирінде YouTube-тан қараса, бар бұл программа айтылған, сол YouTube-тан қарап, тауып ап тыңдаса болады. Бұл туралы целый бір сағат мына жақта талқылағанбыз. Соны көрсе болады деп ойлаймын. Түсінікті. Тағы да WhatsApp-тан сұрақ келген екен. Мен Талғар қаласынан хабарласып тұрмын. Гүлжан Қадырбайқызына алғысымды айтуға хабарласып едім дейді. Осы кісінің арқасында тұңғыш қызымды көтеріп, аман-есен өмірге алып келдім. Айтайын дегенім, біздің бала көтере алмай жүрген, гинекология жағынан проблема болып жүрген қыз келіншектер осы дәрігерге қараса еш өкінбейді дейді. Аты жөнін жазбапты, бірақ Талғар қаласынан екенін айтыпты. Тағы бір сұрақ. Менің аяғым ауыр 5-6 апта. Мен көтергенімді білмей, бір парацетамол, 2 цитрамон, 2 пачка мукалтин ішіп алдым дейді. Ол балаға зиян болмай ма? Өтініш жауап айтсаңыздар. Жоқ, зиян болмайды. Антибиотик болмаса болды. Зиян болмайды. Түсінікті. Сәлеметсіздер ме? А, бұны оқыдық. Енді жаңағы баланы айтып жатыр ғой, бірінші баладан кейін көтере алмай қалдым 4 жыл деп, иә? Сіздің балаларыңыздың арасы қанша жас? Так, мен үлкенім мен екінші ұлымның арасы 3 жас. 3 жас. Сосын 5,5 жылдан кейін босандым. 2 жылдан кейін демалам, жаңағы жұмысымды жасайын дедім, да? Жүріп тіптен ұмытып кетіппін, бала туралы ұмытып кетіппін. Сонымен самолетқа міндім, ойымда жоқ қой, бала көтеру, әлі жүрем деп жүргем, жұмысқа кіріп. Самолетқа кіріп кеттім, да, жаңаға ұшыратын жерімізге бардық басқа мемлекетке. Сен десем, аяғым, самолетті шешіп отырасың ұшақта, аяғым кейін десем келмейді ғой, балеткам келмейді. Мама, жүрегім ауырып кеттім, мен жолдасым айтып қоям. Мен бүйрегім ауырып бастады деймін. Меған өзім айтып тұрмын ғой, уже бала туған сайын өзің педиатрда боласың, гинеколог, терапевт, бәрі өзің болып қазір, енді сонда өзің емдеп кетесің ғой. Сөйтіп өзіме диагноз жасап қойдым, мен бүйрегіме суық тиген. Алматыға бара салымда бүйрегімді емдеймін. Кіре салдым да жаңағы, түсе салымда алдымнан қандай дүкен айки, сол жерден шлюпка сатып алдым, ана айки вообще сыймай қалды. Сол кезде мен
жүктекемін Алматыға келе салған кезде, жағы бүйрегім дейм деп барған кезде жүктекемін айтты. Білдіңіз, е? Бірақ 5,5 жылдан кейін көтердім, ойламаған жерде. 5,5 жылдан кейін. Алланың қалауымен тура Рамазан айында, жұма күні, Айсұлтан деп Алладан тілеп алдық. Тағы да WhatsApp-қа сұрақ келген екен, Гүлжан ханыммен қалай хабарлассақ, қайдан тапсақ болады дейді. Сізді, сізбен қалай байланысын көрермен осы кезде өзіңіз? Көрермендерге, яғни Instagram парақшам бар, дірі, нижняя черточка, Абдакимова деген Instagram-ға шықсаңыз, сол жерде мен туралы ақпарат бәрі жазылған, жаңағы WhatsApp номерім, звонок номерім, қай емханада жұмыс жасайтыным, сол жерде бүкіл ақпарат шығады, потом бүгінгі тақырыпқа байланысты жүктілікті жоспарлау, яғни қазақ тілінде біздің Қазақстанның түкір-түкіріндегі барлық қыз-келіншектерге арнаған енді курс дайындап жатырмын. Керемет. Өте қажет қазақстанға. Жүктілікті жоспарлап, жаңа қыз-келіншектеріміз денсаулығын қалпына келтіріп, біздің болашағымызға дені сау ұрпаға келсін деген ниетпен курс дайындап жатырмын. Шамамен осы желтоқсан айында жарыққа шығады деп ойлап тұрмыз. Иншаллах сол басталған кезде тағы да Инстаграмнан анонс жібереміз. Жалпы негізі мен айтып бір сөз айтып кетейінші дейсіз. Жалпы қазіргі жаңадан көтеріп атқан жас қыздарға рахат қой. Инстаграмда қазір көп деген мамандар өздерінің блогтарын ашып бөлісіп отыр. Біздің кезімізде ондай ештеңе болған жоқ шығар, дұрыс айтасыз. Ештеңе болған. Орыс тілді ақпараттар болды. Міндетті түрде маманның алдына барып ақшаға сатып алды. Қазір тіптен рахат болды. Бірақ бір жағынан айтқым келеді да, Инстаграмда да жаңағы ақпаратты сүзбеден өткізу керек та. Себебі өте көп. Өте көп марафонда, на самом деле, қыз-келіншектерін басын айландырып тастайтын марафондар бар. Мен маған керек емес енді, да, гинекологтар марафоны. Но мен бірақ сатып аламын, Диана басқа гинеколог марафонын сатып аламын да, тыңдаймын, көремін, көңілмен шықпайды. Көп бизнесқа кетіп қалғанда, сол себептен мен қолға алайын деп өзімше бастадым. Енді дәлелді медицина қазір, современный медицина, доказательный медицина деп шығып айтып жатыр ғой. Вот сол тұрғыда личный, чтобы нелер қабылдамасын деп, сондай курс жасайын деп жатыр. Рахмет, Гүлжан ханым. Өзіңізде білікті маманнан кеңес алып сұхбаттасқанымызға өте қуанышымыз. Бағдарламамызда аяқталып қалған екен қыз-келіншектерге. Қысқаша қорытынды кеңесіңізді айтып, бағдарламамызды аяқтасақ. Қыз-келіншектерге не айтам? Өздерінің денсаулықтарына салғырт қарамай, жауапкершілікпен қарап, қайдағы жоқ айтады ғой шарлатаны деп. Шарлатанның қайдағы жоқ кеңестерін алмай, мамандарға жүгініп, жаңағы кісі сияқты басынан өткіздірген, Дана ханым сияқты опытный, например, өзінің әпкелері бар, жеңгелері бар, соларменен кеңес алып, ақылдасып, жаңағы мамасынан ұялса да, солай жауапкершілікпен барса деймін. Түсінікті, Дана ханым, өзіңізден де қорытынды сөз сұраймыз. Көп баланы дүниеге әкелуге біраз әйел қорқып жатады. Бірақ осы нәрседе сізді жетелеген, алға сөйлеген не нәрсе мүмкін жігерлендіретін шығарсыз біздің қыз-келіншектерімізді? Енді былай айтқанда, қазір мен күлемі біздің жаңағы жолдасым, бес ұлмен келе жатқан кезде, біз жаңағы торговый домдарда жүреміз ғой, бізге қарамайтын адам жоқ. Бесеуі де енді ұл бала, бәріміз шулап, жаңағы не істеп жүреміз. Сон күйеуіме айтам, біз еш жерге шықпай-ақ өзіміз жүрген ортамызда атақты болып жүрміз. Енді шынымды айтсам, әр баладан үлкен мотивация аламын. Мысалы, айтады ғой, балам кішкентай, жұмыс істемеймін, ешкіммен араласпаймын. Менде керісінше, әр баланы туған сайын менде идея, энергиям жаңағы артады ғой. Мен қайын сіңілім бар, күлет. Сіз бала туған сайын бірдеңе ашып, бір жаңалық ашып жүреткен, шынымен де сондай, әр балада бір идея келеді, сонымен бірге бір идея туындайды. Сол әр баланың өзі несібе істегенге 100% келсем, өзімнің қазіргі жағдайымда, жүрген жерімде айтып отам. Бұрынғы жағдайым, бір баладағы жағдайым қандай, қазір 5 бала туған кездегі жағдайым. Бірақ қарап отсаң, сол жұмыс деймін да, сол бәрі не, бірақ әр бала өз несібесімен келеді. Қазақта айтады ғой, бір қозы туса, жаңағы... Бір түп жусан артық шығады. Бір жусан артық шығады. Дұрыс айтасыз. Сон 100% не, дәлел. Шындық дейсіз ғой.
Сонтан, әр бала ол, әр анаға мотивация бол керек. Әр балаға қарап сен. Түсінікті, рахмет. Жігерлену керексін. Ал құрметті көрермен, біздің бағдарламамыз осымен тәмәм. Сырласайықтың ертеңгі санын жіберіп алмаңыздар.